Құрметті ата-аналар және оқушылар, қашықтықтан оқыту кезінде балалардың бос уақытын тиімді ұйымдастыру өте маңызды. Кітап оқу бұл тек бос уақытты қызықты өткізу ғана емес, сонымен қатар тұлға болып қалыптасуға орасан зор көмегін тигізетін өте пайдалы іс. Кітап оқу қоршаған ортаның және дүниенің өзін-өзі тануға көмектеседі, әрі есте сақтау қабілетін және ойлауды дамытады. Саламатсыздар ма, құрметті ұстаздар, ата-аналар және оқушылар. Сіздерді 1 мамыр Қазақстан халықтарының бірлігі мерекесімен шын жүректен құттықтаймыз. Bir шаңырақ астында халқымыздың достығы мен өзара түсіністігі әрдайым жалғасын тауып, еліміздегі ұлтаралық татуластық әрдайым берік болып, қашанда ынтымақ пен бірлік жасай берсін. Бұл күн әрбір қазақстандық үшін отанға деген сүйіспеншілік пен патриоттық сезімнің, азаматтық борыш пен жалпы ұлттық келісімнің мерекесі. Осы мереке қарсаңында мектебіміздің аясында Қазақстан достық мекені тақырыбында 7-ші сыныптар арасында Мұхтар Мағауиннің «Бір атаның балалары» атты шығармасынан буккорсинг басталды. Келесі кезекті оқушыларға жолдаймын. Қазіргі таңда көптеген кітаптар әртүрлі тілдерде шығып жатырғаны бәрімізге белгілі. Бұл кітаптар бізге рухани кемелдену жағынан, сонымен қатар басқа ұлттың, басқа мемлекеттің мәдениеті мен тұрмыс тіршілігі жағынан көптеген пайдалы кеңестер мен септіктерін тигізетіні рас. Соның бірі Мұхтар Мағауиннің «Бір атаның балалары» кітабы болып табылады. Бұл кітап тек қана қазақ халқына емес, барлық халыққа жақсы әсер қалдырады. The book of Muhtar Mangawin, The Children of the Same Father, is about life of children of different nationalities in the year of the Great Patriotic War. Despite the difficult times, the Kazakh people adopted and raised orphans. It shows the kindness and hospitality of Kazakh people. Когда прощались, Зигр сказал, только презренный человек скрывает свое происхождение. Я никогда не забуду своего куке, Аксакала Ахмета, воспитавшего и вырастившего меня. Его фамилию ношу я сам, носят мои дети, и будут носить дети моих детей. Но живет не память о том человеке, который подарил мне жизнь, о моем дорогом отце, Вольфганге Вагнере, погибшем в рядах испанских республиканцев, сражаясь с фашистами. Мектеп қазақша сөйлей бастағаннан бері ауыл балаларымен арасындағы алалық азайды. Бірлі жарым балалар өзі іздеп келетін болды. Оларды тартқан Зекен бе, әлде Зекеннің апасы алдарына қоятын тостаған толы май, бидай ма, әлде тұлпардан бір жирен қасқа ат па, тек осыны арасын ажырату қиын еді. Әйтсе де, осы сапарда естіген білгенімді, көзбен көріп ойша түйгенімді толығымен мансұқ етуге қимадым. Өмірде шын болған адамдардың бәрін атын өзгертіп, көкейіндегі тірі суреттерді ептеп, тұздықтап, повесті, әңгімелер циклы ма, әлде тіпті роман ба, әйтеуір бірдеңе жазып жібердім. Журналист шықпады, яғни жазушы болып кетермін. Менікі үміт мүмкін орындалмас, қайтеміз. Сөзін бәрекелділік қостап, бас изеп маңқылдағанымен, бала-шаға жағы Зигфридті бірден мойындамады. Аңына көп жолай қоймайды. Тек әкесінің жанында жүрген кезде ғана дұшпандық ниет танытпайды. Онда да көп ойнамайды. Үлкендердің көзі тайған сәтте қазақ болып бөліне кетуге, реті келсе зорлық жасап, бірдеңесін тартып алуға бейім тұрады. Кто же я, спросите вы? Кем считаю себя по нации? Я и сам иногда задумываюсь над этим. Немец? Не вполне. Казах? Тоже не совсем верно. Происхожу от немцев. Это будет поточнее. Ну а дети мои? Они как ответят на этот вопрос? Впрочем, как ли это важно, копаться в своей родословной? Сейчас мы все русло одной реки, дети одного отца, или, если хотите, члены одной семьи, сыны одного улуса. Мне показалось, что это сказано им было не только от своего имени, но и также от имени Якова, расшитой от имени всех. Когда я задумался всерьез над его последними словами, но потом понял, что они совершенно правильны. Какое же слово? Из аула нашего на фронт ушли 43 джигита, вернулись пока только 2. Если разобраться, всему выходит сироты. Всех нас война осиротила. Паскарма помедлил, проглотил подкатившую к горлу ком. Зачем говорить долго? Время попусту тратить.
Мы, сыновья, лишились от тех, что стоят перед нами, родителей. Две половинки, одно целое. Нет конца твоему пути, половину его ты не оставил за собой, лишь несколько открылись тебе, а степь широкая бесконечна. Конские копыта прокатились по этим степям. Ни страха, ни поражения не знали гунны. Прошел Чингисхан, он вел за собой неисчислимое количество войска, в котором слились тюрко-монгольские племена. Мощным усилием, собрав ослабевшие роды и подняв бело-синее знамя, здесь стал жить казахский народ. Всем богатством моего народа, которым была радость каждый день, а жизнь дарована как счастье была ты. Ты степь, веками отбивала над тебя врага, любую пылинку готов целовать земля моя. Нәсілдерге нәсіл болсын нағылығын. Ынтымақтың шертем деймін бір жырын. Татулығын жырға қосам ұлттардың, мақтан қылып ұлыстардың бірлігін. Достық тапса діндерменен ділінді. Салт дәстүрлер сыйға ұласты бүгінгі. Бір туғандай ұлтаралық келісім, бір көтерген басқа түскен жүгімді. Серт берісіп туыс болып қалуға. Нәубеттерден аман жеттік дамуға. Байтақ елдің биік ұстап байрағын, біздің достық мәңгі болып қалуда. Тілі бөлек болғанымен тілек бір. Ұлы достық мәпелеген жүрек гүл, Қазақстан бар ұлысқа шаңырақ, шайқалмастан шаттығымыз тірепті. Қуаныштан желпілдейді түндігім. Бір халықтың бірлік тойы күн бүгін, халқым менің ғұмыр мәңгі кешсін бақытты, бір тамырмен байлап қойған кіндігін.